Assalamu alaikum, kayırlı kün. Kallarınız kalay, cinsatlarınız işin manı simba. Sizler men Almas Akın, bakhtı bay kuvatlı adamların ruhani üstaza, psikosomatolog praktik, karjgır ekonomist, ruhani jağarı ortalığının prezidenti. Sizler men bugün üçüncü dersimizde jürgüzemiz. Üç günden beri biz katnas pen mahabbatı öldüretin, жоятын 10 нәрсені айтып жатырмыз. 10 нәрсені айтып жатырмыз. Бірінші күні үшеуін айттық, екінші күні үшеуін айттық, бүгін қалған төртеуін айтып шығамыз. Сөйтіп, содан кейін талқы жасаймыз, практика жасаймыз. Содан кейін мен сіздерге тағы бір сыйлық дайындап қойдым. Сол сыйлықты айтамын. Ол сыйлықты алу үшін не істеу керек екенін айтамын. Сөйтіп бүгінгі сабағымызды иншалла бітіреміз Алланың қалауымен. Бүгін бізде мінекей Рамазан айы кіріп келді. Қасиетті Рамазан айы әр мұсылман үшін мүбәрәк болсын. Кімде кім ораза ұстаған болса, ұстаған оразасы, жасаған дұға тілектері, жақсы дұға тілектері қабыл болып, оңай жеңіл түрде жүзеге асуын Алла нәсіп етсін деп тілеймін, Құдай қаласа. Дауыс қалай шығып жатыр? 1 мен 10 арасында бағалап қойыңыздар. Жақсы шығып жатса 10 деген баға қоямыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Мен мына жерге тақырыпты жазайын, қатынасты. Махаббатты өлтіретін 10 нәрсе. Уалейкумассалам. Кім қай қаладан қарап отыр? Кім қай қаладан, қай мемлекеттен қарап отыр? Жазып қойсаңыздар болады. Еске салып өтейін, бірінші күні біз үш нәрсені қарастырдық. Махаббат пен қатынасты өлтіретін ол бірінші бір-бірін өзгертуге тырысу, екінші ата-ананың қатынасқа араласу немесе араластыру, яғни ерлі-зайыптылар айтып жатырмыз бұл жерде. Үшінші көпшіліктің көзінше, көпшіліктің алдында еріңді немесе әйеліңді ұрсу, дауласу, сынау, тәрбиелеу, ұру, тағы басқа. Төртінші ұрыс керіс дауласу. Бесінші үндеместік, яғни сезімді жеткізбеу. Алтыншы жасырын немесе ашық ренжулер, кешірмеу, кек сақтау. Енді бүгін қалған төртеуін талқылап көрейік. Блокноттарыңызды, қаламдарыңызды дайындап отырсыздар деп үміттенемін. Бастысы жазып отыру керек. Пайдалы қайырлы білім болсын. Сонымен жетінші. Келісімсіз ашық емес әңгімелер. Келісімсіз ашық емес әңгімелер. Ол дегеніміз не ол? Иә, бұл өте сондай бір нәзік дүние. Бірақ осы нәрсе ерлі-зайыптының арасындағы махаббатты да жояды, қарым-қатынасты да төмендетеді. Қалай? Мысалы, дұрыс емес уақытта, дұрыс емес мекенде бір мәселені талқылауға кірісу. Иә? Күйеуі жұмыстан келеді. Иә, мүмкін сол күні ауыр болды жұмыс, бір проблемалар шықты. Қабағы түйіліп келді. Сол кезде әйелі балабақшадағы 8 март туралы талқыламақшы да мысалы. Ол кезде күйеуінің балабақшадағы, тем более ол жақтағы нәрсе мүлдем маңызды емес. Сол кезде ол ақырып
беруі мүмкін, немесе ашулануы мүмкін. Сол кезде әйелі сен мен естімейсің, сен мен тыңдамайсың деп ренжуі мүмкін. Вот. Бұл енді классикалық мысал. Немесе керісінше де болуы мүмкін. Тойдың үстінде, я, тойдың үстінде ма, немесе жолда кетіп бара жатып па, немесе көпшіліктің ішінде ма. Бір интимдік қарым-қатынасты талқылау. Сен неге кеше маған бүйтіп қарамадың, неге сен сүйттің, бүйттің деген секілді. Осы қарапайым дүние, бірақ көптеген проблеманың ошуына әсер етуі мүмкін. Дұрыс емес жерде, дұрыс емес уақытта әңгімені қозғау, проблеманы қозғау, талқылау, иә, талқылау. Сондықтан мынандай бір мысал келтіреді. Ғалымдар, сіз егер біреуден қарызға 500 доллар алатын болсаңыз, сіз міндетті түрде уақытын келісесіз, мекенін келісесіз. Дұрыс па? Ертең қай уақытта бос боласыз дейсіз мысалы. Сізбен бір маңызды әңгімем барады, маңызды бір шаруам бар еді, талқылайын деп едім сізбен. Ертең нешеде бос боласыз? Бір жарты сағат уақытыңызды арнай аласыз ба? Ол айтады, сағат 1 мен 2-нің арасында бос боламын. Окей, қай жерге барсам болады? Қай жерге барайын? Ол айтады, пәленше жерге кел. И сіз тура сағат 1-де барып тұрасыз, күтесіз босағанын. Сосын жарты сағаттың ішінде мәселеңізді айтасыз, түсіндіресіз. Ол я десе береді, жоқ десе бермейді. Дұрыс па? Және оған сіз шешіп дей алмайсыз, жоқ десе де, я десе де. Тура сол секілді ерлі зайыпта бір мәселені талқылайтын кезде міндетті түрде келісіп алған дұрыс. Болады ма қазір сенмен бір сұрақты талқыласам деген секілді. Қай уақыт ыңғайлы, қашан талқыласақ болады? Осында бір не бар, бір 10-15 минуттай уақыт керек талқылауға. Және егер ерлі зайыптың арасында ашық талқы, ашық әңгіме болмаса, жаймен-жаймен бөтенси береді бір-біріне. Сосын сенімсіздік пайда болады. Одан кейін күмән күдік пайда болады. Түсіндір алдым ба? Сол себепті ерлі зайыптың арасында ашық әңгімелер, келісіммен жүрсе, бұл қарым-қатынасты нығайта түседі. Осы жерде тағы бір нәрсе бар, айтатын нәрсе. Бірден қалыптаспайды бұл. Бұл нәрсе бірден қалыптаспайды, ол әсте-әсте болады. Жаймен-жаймен болады. Аз-аздан болады. Аз-аздан. Үлкен мәселеге көшпейміз. Кішкентай-кішкентай-кішкентай мәселелерді талқылаудан бастаймыз. Иә? Содан бастайық. Жете түсінікті ма? Жеті түсінікті болса, жеті плюс деп қойсаңыздар. Жеті плюс, бәрекелді. Окей. Айтпақшы, 10 ер адам мен 10 әйел адамға осы бүгінгі сабақты жіберіп қойыңызды сұраймын. Мына жерде подлица деген бар, соны басып отправить, отправить, отправить деп 20 адамға жіберіп қойсаңыз тамаша болады. Келесі 8-ші пункт ол өтірік айту. Өтірік айту қандай мағынада? Өтірік айту ол бәрін айту деген сөз емес. Бүкіл нәрсені айту деген сөз емес. Өтірік айту, то есть, яғни өтірік айтпау,
ойға келгеннің бәрін жеткізіп отыру деген сөз емес, соны айтқым келеді. Ең бірінші өтірік қай жерде басталады? Ол өзіңнен басталады. Өзіңдегі болып атқан шынайы сезімді өтірік жеткізу, өтірік жеткізу. Мысалы, күйеуіңізге немесе әйеліңізге ашуланып тұрсыз, ренжіп тұрсыз, бірақ сол сезімді білдірмеудің өзі ол өзіңе өтірік айту мен тең. Өзіңе өтірік айту мен тең. Енді мынандай бір сұрақ туындайды. Егер мен ашуымды жеткізсем, ренжуімді жеткізсем, онда ол ренжіп қалмайды ма? Ол ашуланып қалмайды ма? Оның көңілі қалмайды ма деген секілді. Жоқ, олай емес, олай емес. Сезімді тудырып атқан кім? Сіз ойша тудырдыңыз ба? Мен қазір ренжуім керек деп. Мен қазір ашулануым керек деп. Сіз ол сезімдер тудыра алмайсыз. Мен қазір қуануым керек деп тудыра алмайсыз. Ол сезім, ол сезім, сезімді сіз тудыра алмайсыз. Сезімді тудыратын жаратушы Алла Тағала тудырып жатыр. Олай болса, сезім сіздің сезіміңіз арқылы ол адамға бір месседж жеткізіп жатыр. Шын мәнінде сіздің мақсатыңыз сол сезімді тек жеткізу адресіне. Дұрыс тиімді жеткізу. Вот сонда сіз өзіңізге өтірік айтпайсыз, өзіңізге өтірік соқпайсыз. Бұл бірінші. Одан кейін екінші өтірік айтпау ол қарым-қатынаста. Қарым-қатынаста өтірік айтпау. Шынайы болу. Шынайы болу. Ал бұл өтірік айту қай уақытта пайда болады? Өзіңнің ролің бар ғой, ролің. Отбасында тұратын ролің бар. Мысалы, еркектің өзінің ролі бар атқаратын. Ер адамның өзінің ролі бар. Ол асыраушы, ол қамқоршы, ол қорғаушы, ол жаулаушы, да. Сол секілді әйелдің де өзінің ролі бар. Ол жаңа мейірім беруші, нәзіктік, әлсіздік, жаңа көмек сұраушы, тағы басқа. И осы рольдерді жауапкершілікпен алмаған кезде өтірік кіре бастайды деген. Өтірікті қолдана бастаймыз бейсаналы түрде. Содан кейін түбінде жаймен ара қатынас өле бастайды, махаббат өле бастайды. Сөйтіп енді жауапкершілікті алу үшін өтірік соқпаудың емі, я, өзіне өзгеге ол жауапкершілікті алу. Жауапкершілікті алу. Қалай? Жауапкершілікті алудың үш маңызды шарты бар. Ол бірінші өзіңмен де өзгемен де адал болу. Адал болу. Адал болу ең бірінші сөзіңе, амалыңа, ісіңе, сезіміңе, ойыңа. Екінші ол әділ болу. Әділеттілікті көрсету. Ақты әр адаммен бірдей қарым-қатынаста болу. Яғни адамның түріне, сипатына, атақ даңқына қарай емес араласу. Түсіндіре алдым ба? Мысалы, менің балам ғана мықты болу керек, қалған балалар мықты болмау керек. Мысалы да енді. Мен мектептің директорымын, и менің балам 5-пен оқып бітіруші керек, қалай да болса да. Сондықтан мұғалімдер осыны ескеріңдер деген секілді. Вот. Яғни бұл жерде әділетсіздік болып тұр, сәйкесінше өтірік қосылды. Сосын келесі үшінші ол батырлық. Осы
адал болуу үчүн де, адил болуу үчүн де адамга батырлык керек болот. Батырлык мүнөз керек болот. Акты ак деп айтатындай, караны кара деп айтатындай жана өзүнүн сезимин сол оригинал күйүндө жетсе алатындай осы батырлык керек болот. Мына сол кезде адам жоопкерчиликти сезинип, я, кул ретинде, адам ретинде, әйел ретінде немесе ер ретінде. Содан кейін барып ол өтірікті араластырғысы келмейді еш нәрсеге. Содан кейін ғана екеуінің арасында мысалы ерлі зайыптың арасында позициялар нақты анық болған кезде бір-бірін бағалайды. Бір-бірінің алдында құны көтеріледі. Ал егер нақты позиция болмаса, тұғыр болмаса, онда құнсыздана бастайды. 8 түсінікті болса, 8 плюс деп қойыңыздар. Өтірік, өтірік айту бұл нені бұзады. Сосын осы жерде кейбір әйел кісілер айтады, мен курсқа күйеуіме айтпай қатысып жатырмын дейді. Жаңа мен айттым ғой, ол өтірікке кірмейді. Күйеуіме айтпай қатысу ол өтірікке кірмейді. Түсіндіре алдым ба? Қай уақытта ол өтірік болады? Егер де сіз әңгіме барысында мен ешқашан курсқа қатыспаймын, мен ешқашан тренингке қатыспаймын, мен ешқашан семинарға қатыспаймын деп айтып аласыз да, бірақ қатысып жүресіз. Сол кезде өтірік болады. Сіз өтірік болады. Ал егер сіз өзіңіздің тапқан ақшаңызға или күйеуіңіздің берген ақшасына білімге салсаңыз, ол өтірік емес. Ол өтірік емес, ол білім алу. Егер өтірік жасап жатырмын, өтірік айтып жатырмын деген ой болып жатса, шын мәнінде ол басқа сезім, ол кінәлі сезім. Негізінде ол оған дейін де болған өзіңді кінәлау. Сол кінәлі сезімді шығармайынша, мына проблема шешілмейді негізінде. Яғни бұл жерде сіз өзіңізге өтірік айтып тұрсыз да, өзіңіздің өзіңізді кінәлап жатқан сезімді сыртқа шығармайсыз. Айта алмайсыз, мойындай алмайсыз да. Мүмкін. Вот сондықтан әр нәрсенің, әр заттың өзінің орнымен қолданған дұрыс. Келесі 9-шы. Кейде-кейде естимін, кейде-кейде көремін осы проблеманы. Бұл бір-біріне тәуелді болу. Қазір біз ерлі зайыптыны айтып жатырмыз, бірақ бұл мәселелер ата-ана мен баланың арасында да туындайды. Бауырлардың арасында да туындайды. Бір-біріне тәуелді болу. Яғни қайда барса да бір-біріне жабысып алады. Бір-біріне жабысып алады. Магазинге шығып кетсе де, жұмысқа барса да, қадырып қайтса да, туалетке барса да, тойға барса да, төсекте жатса да, әйтеуір жабысып алады бір-біріне, жабысып өмір сүреді. Бір-бірінсіз бөлек уақытша болса да өмір сүре алмайды. Яғни тым артық бір-біріне жақын болу, тым артық бір-біріне тәуелді болу, бұл да қарым-қатынас пен махаббатты бұзады. Қалай? Мысал ретінде алайын. Жер планетасын алыңыз, күнді алыңыз. Күн ер, жер әйел дейік. Егер араларында белгілі бір деңгейде радиус болмаса, ара қашықтық болмаса, жер күнге жақындаған сайын ол күйіп кетуі мүмкін. Ертеме кешпе күнді жерді күйдіріп тастайды, өтіріп тастайды. Тура сол секілді ара қашықтық белгілі бір деңгейде ара қашықтық болған дұрыс. Белгілі бір деңгейде. Мысалы, үш жерде қызғаныш деген дүние пайда болады. Жұмыста жүрсе қайта айда звондай береді. Не істеп жатсың? Жұмыста не істеп жатсың? Отырмын.
Kim bar kasında? Jumushçılar var. Kimdir ol? Ayeldir mi? Erkekler mi? Video zvonok pen zvandayım, kurset degen sekildi. Вот. Әйелге де солай звондайды, не істеп жатсың, кіммен жүрсің, қайда жүрсің, та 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 басқа. Ал бұдан қалай шығамыз? Бұл жерде ерлі зайыпты бірін бірін құдайдың орнына қойып қою мүмкін. Бүкіл көңілін, бүкіл ойын, бүкіл сезімін ана адамға байлап қояды. Сөйтіп ерте ме кеш пе үрей қорқыныш пайда болады. Егер бұл адамды жоғалтып алсам, менде мына қуаныш та кетеді, бақыт та кетеді, бәрі кетеді деп. Яғни анау адамды тым қатты көтеріп жүреді. Тым қатты тым қатты құнды баға, бағалы қыл жүреді. Керек емес олай жасаудың. Ол да сіз сияқты Алланың құлы. Сіз сияқты екі көзі бар. Тәні мен жаны бар адам, ешқандай әуле емес адам. Сондықтан әрбір адамды, әйеліңізді немесе күйеуіңізді Құдайдың жаратқан құлы деп қарайтын болсаңыз, ол кезде тәуелділік болмайды. Ол кезде тәуелділік болмайды. Және ол құлды кім сақтайды, кім қорғайды? Алланың өзі қорғайды, Алланың өзі оны сақтайды. Болды. Сонда сізде үрей, қорқыныш болмайды. Жоғалтып қалам ба деген. Айырылып қалам ба деген үрей, қорқыныш болмайды. Түсіндіре алдым ба осыны? Егер Аллаға тапсырсақ, егер Алланы қойсақ, адамның артында Алла тұр. Мен емес. Мен тұрған жоқпын, күйеуімнің артында, әйелімнің артында мен тұрған жоқпын, Аллах тұр. Солай. 9 түсінікті болса, 9 плюс деп жазып қойсаңыздар. Сосын енді соңғы 10-шы пункт қарым-қатынас пен махаббатты өлтіретін бұл салыстыру. Салыстыру. Өзіңнің әйеліңді немесе күйеуіңді салыстыру. Ойша салыстыру, тілмен салыстыру, амалмен салыстыру. Пәленшенің күйеуі осылай, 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 осылай. Пәленшенің әйелі осылай, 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 осылай. Пәленшенің баласы осылай, осылай, осылай. Пәленшенің ата енесі осындай, осындай, осындай. Менің мамам осындай, сенің мамаң андай. Менің әкем осындай, сенің әкең андай. Мен туып өскен жер осындай, сенің туып өскен жерің андай. Мен көрген жер супер, сен көрген жерің пупер. Сол себепті салыстырмаймыз. Өзімізді өзгемен де салыстырмаймыз, өзгені өзгемен де салыстырмаймыз. Қалай салыстырамыз? Автоматты түрде былай түйсік деңгейінде біз арызданып отырмыз да. Соттап жатырмыз. Ол адамды соттап жатырмыз. Былайша айтқанда, кінәлап жатырмыз. Арызданып жатырмыз, тергеп жатырмыз. Сосын ол адамды автомат түрде қорғану программасы қосылады. Ол қорғана бастайды. Бірінші жабылады, шекараны жабады. Одан кейін қорғана бастайды пушкалармен. Одан кейін қарым-қатынас бұзылады, көрдіңіз ба? Сондықтан не істейміз? Ешкімді ешкіммен салыстырмаймыз. Қалай бар, солай плюс-минусмен қабылдаймыз. Таңертең тұрған кезде күйеуіңіздің аузы сасып тұрады ма? Менің күйеуім аузы сасық деп қабылдаймыз. Әйеліңіздің аузы сасып тұрады ма? Әйелің аузы сасық деп қабылдайсыз. Болды. Менің аузым сасық емес, сенің аузың сасық деп. Оның өзі уже салыстыру. Былайша айтатын болсақ. Енді онда салыстыруды қалай қолданамыз деген туындауы мүмкін. Пожалуйста, қолдана беріңіз. Өзіңіздің кәсібіңізге қолданыңыз. Өзіңіздің амалыңызға қолданыңыз. Былтыр қандай болдыңыз, қазір қандайсыз. Кеше қандайсыз, бүгін қандайсыз.
Алдыңғы айдың табысы қандай, қазіргі айдың табысы қандай? Алдыңғы айдың шығыны қандай, қазіргі айдың шығыны қандай? Өзіңізбен өзіңізге қатысты нәрселерді салыстырсаңыз болады. Бірақ өзіңіздің кәсібіңізді басқа біреудің кәсіппен салыстыруға болмайды. Онда біз автоматты түрде сол адамның, сол кәсіптің иесімен салыстырып кетеміз. Зачем? Зачем? Керегі жоқ. Керегі жоқ. Өз басыңызға өзгелердің проблемасын тудырудың ешқандай қажеті жоқ. Түсіндір алдың ба? Тек қана өсу мақсатында, даму мақсатында, ой жүгірту мақсатында өзіңізге есеп бересіз. Өзіңізге есеп бере аласыз. Болды. Басқа ешнәрсе. Ары қарай кеттік. Сонымен мінекей 3 күндік дәрісіміз теория бөлімі аяқталды. Қатынас пен махаббатты өлтіретін 10 нәрсені айтып шықтық. Кім осы 3 күндік сабақты көрді, 3 деп жазып қойсаңыздар. Және де сіздерге осы алған ақпараттар, инсайт әкелді ма, пайдалы болды ма, түсінік пайда болды ма, ой жүгірттіңіздер ма, осылай екен ғой, былай екен ғой деген секілді. Енді практика жасап көрейік, е? Практика жасап көрейік. Қазір маған хабарлассаңыздар үш жерге. Сонымен бірге 10 ер адам мен 10 әйел адамға жіберіп қойсаңыздар. Осы бүгінгі сабақты. Иә? 10 ер адам мен 10 әйел адамға. 8702 408 на деген нөмірге хабарласыңыздар. И бүгінгі тақырыпқа сәйкес жасап көрейік. Жеке талқы жасап көрейік. Жаңадан тіркелдім дейді. Рахмет, Мұрат қызы. 1,5 сағат алдын эфиріңізді ерінбей көріп шықтым. Бұлай алғаш рет шығар 1,5 сағат эфирді ұйып көруім дейді. Супер. О, алғашқы қоңырау. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Жақсы, жақсы. Рамазан мүбәрәк болсын. Ораза ұстаған болсаңыз қабыл болсын. Құдай қаласа. Қабыл болсын. Рахмет сізге, Құдай қаласа. Атыңыз кім? Кім? Ғарке. Қай қаладан боласыз? Астана қаласынан. Астана, Ғарке. Қандай сұрақ? Мен сізде осыдан 1 жыл бұрын жеке терапияңызда болғанмын. Мен зоб ауруы бойынша сізге обращаться еттім. Сол кезде жеке терапияда ол сол жақта чековик узел болған. Сол кезде сіз оны анаңмен қатынас, әйел адамдармен қатынастан сондай не деп не жасадық, разбор жасадық. Менде ол нәрсе кетпеді, әлі сол күйінше бар. Мен ойымша ол жерде әлі тағы да бір 2-3 несі бар сияқты себебі. Иә. Таптыңыз ба? Мен өмірімде себебін жоқ тапқан жоқпын. Оны қалай айтсам болады, әлі іздеп жатырмын. Өз өзіммен қазір жұмыс істеп, осындай саморазвитиемен айналысып жүріп жатырмын. Оған ең бірінші себеп болған осы мен ауру. Жақсы. Енді қатыстыңыз ба курсқа? Иә, сіздің курсыңызға қатыстым. 20 күндік марафоныңызға. Қай топқа қатыстыңыз? Ол алдыңғы жылы болған, қазір айтамын. Бетімді жоқ қарап айтамын сізге. Шынымды айтайын, 2 ай ғана қатыстым.
Сол бір ғана айға түстім. Екінші айда білмеймін маған не болмады. Енді сіз жаңа анамен қарым қатынас деп атсыз. Анаңызбен қарым қатынас қалай қазір? 74-ші кітапқа қатысып шықтым. Так, анаммен қарым қатынасым сол терапияда біз разбор жасағанда мен анама ана болатын образ сондай жетіп қалған екенмін. Өзі біз сол мені жіберген болатын. То есть анама ана болмай, анама қызы болу не істеу керек деп. Қазірше, қазір қандай? Оны қазір сол жаңағы терапиядан кейін қабылдадым. Дұрыс өзім орныма вроде біттім. Ондай қазір анама ана болып ондай не жасамайын. Бірақ менде әйел адамдармен қарым қатынасым қиын. Жұмыста бастығым әйел адам болса, сол кісілермен ешқандай таба алмаймын. Басым түспейді былайша айтқанда. Білмеймін, әйелдерге деген ондай не көп. Не көп? Өкпем көп па, ренішім көп па, әлде көңілім толмай ма, маған жасайтын отношениялары всегда әділет мен үшін сондай көзқарас. Енді соларды шығардыңыз ба? Босаттыңыз ба? Алло. Жоқ. Шығардыңыз ба? Босаттыңыз ба? Босатпадым. Енді босатпайсыз ба? Әлде Қалай босатамын соны білмей жатырмын. курсқа қатысып. Курсқа қатысқанда курс мен үшін ұзақ слишком. Иә, ол Жеке 74-ші топ, терапиямен. ол кезде басқаша техника болды, қазір басқаша техникалар бар. Оңай, жеңіл, тиімді. Аха, сіз сол кезде жаңағы не туралы айтқансыз? Психосоматика туралы курсым бар деп айтқансыз. Мен шынымды айтайын, мынау жағдайыма байланысты маған қай курсты өткен дұрыс екенін мен түсінбей жатырмын. Өзіме өзім психологпын деген курс қой. Өзіме өзім психологпын деген курс. Сол жерде бірінші айында ауруды трансформациялау сабағы бар. Екінші айында қарым қатынас бойынша сабақтар болады. Менің ойымша сізде әлде де анаңызбен түпкі бір реніштер болуы мүмкін. Шықпай қалған, айтылмай қалған. Сіз анаңызға просто ана болды қойған шығарсыз. Бірақ іште әлде де түпкі жасырын реніш, ашу, ыза қалып қойған болуы мүмкін. Анамды, анама как будто көңілім толмайтын сияқты жаңағы сіз айттыңыз ғой, салыстырмау керек деп. Мен наоборот андай салыстыратын сияқтымын. Жұрттың мамалары мынандай, неге мындай емес. Сосын өзім қайтадан ақтап Е. алатын сияқтымын. Енді мамамның өмірі оңай болған жоқ. Енді олай даттауға болмайды деп андай өз өзімен білмеймін, өз өзімен солай спорт етемін ба, өзім айтамын, өзім ақтап аламын ба, сондай непонятный жағдай. Ну, бәрібір де сіз анаңызға мұғалім болып тұрған сияқтысыз ғой. Мұғалім, сот, тергеп. Ал анаңызға сіз тек қана бала бола аласыз. Сонда ғана сіздің жан дүниеңізде тыныштық болады. Содан кейін өзім мен редко барамын, енді анамды ондай көп уақыт көрмеймін, бірақ бір барған кезде сағынып баратын сияқтымын да, бірақ бір отырып бүйтіп сөйлессек андай айтқан нәрсе жаныма кетсе ұрысып қала беремін сол жерде. Неге былай емес, неге былай емес, неге Иә, қысқаша ой өйткені алмайсыз? айтып отырмын ғой, анаңызға бала болу деген бар да. Хадис айтады, жәннат қайда дейді? Мана аяғына Иә, жаннатқа кіру. анаң табанның аяғының астында. Ол дегеніміз не білдіреді білесіз ба? Неге табан астында деген? Неге жаңағы жүрегінде демейді, Жоқ, білмеймін. жүзінде демейді, кеудесінде демейді, табан астында дейді. Оның артында тұрған хикметі, иә, сыры, сіз анаңыздың табанына басыңызды қойғанда ғана жәннатқа кіресіз.
түшүндүрө алдым ба? То есть анаңызды өзүңүздөн жогору койгон кезде, былай жогору койгон кезде гана сиз анаңыздын минустарын көрө алмайсыз. Яны табанга, алаканга кирмейинче бала болуп кыйында бала позициясын устап калуу. Ол кезде ананы ана деп кабылдау кыйын болот. Сәйкесинче жәннәттен чыгып кете бересиз. Но табан ол жәннәт болса, жәннәттен адам бала чыгып кете берет да. Бес позиция жәннәттен шығарады. Как раз сол тақырыптарды мен курсқа қосып жатырмын. Бірінші позиция ол мұғалім болу, ата-анаңа үйрету постоянно, ойша, ауызша. Екінші ол бастық болу ата-анаңа, яғни бұйрық беру. Үшінші ол сот болу. Сот не істейді? Ол тергейді. Неге бұлай, неге солай? Сосын келесі прокурор болу, яғни кінәлау. Үйткесін, бүйткесін. Сол сөйтпегенде бұлай болмайтын еді деген секілді. Сосын бесінші, есімнен шығып тұр тағы біреу бар. Міне осы позициялар сізді анаңызға бала болуды, қызы болуды, ана жәннатта өмір сүруге кедергі жасайды. Мына өмірдің өзінде жәннатта өмір сүруге кедергі жасайды. Түсіндіре алдым ба? И сәйкесінше сіздің ауруыңыз осы уақытқа дейін әлі кетпеген ауруыңыз әлі күнге дейін белгі беріп жатыр. Ақерке, сен анаңа бала бола алмайатсың. Анаңмен қарым қатынасы дұрыстамайынша басқа әйелдермен қарым қатынас дұрыс болмайды. Түсіндіре алды ба? Сол себепті қайтадан курсқа қатысуға кеңес беремін. Кейбір адамдар енді өзі 100-ден 10 адам шығады. Бірден қабылдамайды курсты. Екінші, үшінші рет қатысқаннан кейін ғана қабылдайды. Ол норма. Ол да Мен норма. шынымды айтайын, жаңа 120 күндік марафонға мен қатыстым. Басында өткізген терапияңыздан кейін сіз айттыңыз, 10 күннен уже пора деп сөз айттыңыз. Болмады ешқандай не. Мен өз өзіме айттым, ақерке, конечно, сен қаншама жыл ауырдың, ол саған 10 күннің ішінде кетіп қалмас, сен дальше өзіңді жұмыс істеу керексің деп мен өз өзіме олай не ол жаңағы марафонға қатыстым. Бірінші ай қатыстым, білмеймін, бір как будто что-то не мое. Вот не получается ни уақыт бөле алмаймын, ни желание болмайды. Бір сондай бір менікі емес сияқты осындай бір чувство болды. Ну вот. Мынау білім алу процесі 4 этаптан тұрады. Бірінші ол еліктеу. Тупо жасай беру керек айтқан нәрсені. Екінші түсіну. Содан кейін барып түсіне бастайды. Не істеп жатқанын. Үшінші саналы қабылдау. Содан кейін қабылдайды. Төртінші ықылас пайда болады. Ал көп адамдар қатерге қай жерде кетеді? Еліктеу процесінен өтпейді, түсінбейді, бірден ықыласты талап етеді. Неге менде ықылас пайда болмай жатыр? Неге мен түсіне алмай жатырмын? Неге мен қабылдай алмай жатырмын деп ше? Сөйтіп өз өзін одан сайын тығырық қалып барады. Шын мәнінде әр нәрсенің өзінің фазасы бар, кезеңдері бар да. Алғашқы 3 аптада тек қана еліктеу керек, просто жасай беру керек. Содан кейін барып түсіне бастайды не істеп жатқанын. Түсіндіңіз ба? Вот, сол себепті айтпақшы, осы жаңа курсқа 99-шы басылатын топ мынандай сабақ қосылды. Жаңа сабақ сабақтарға деген блокты анықтау. Сабақтарға Қандай деген блок? блокты анықтау. Сабақтарға деген блок, білімге деген блок.
Ол әдетте мектеп кезінде болады. Мектеп кезінде бала сабақ оқып барады. Сөйтіп ұялып қалады, немесе дұрыс бағаламайды. Сол кезде іштей, іштей. Бір реніш қалып кетуі мүмкін сабаққа деген. Көңілі қалып қалған болуы мүмкін сабаққа деген. И сол блок курсты бастаған кезде, семинарды бастаған кезде, тренингті бастаған кезде іске қосылады. Демотивация пайда болады. Вот соны трансформациялайтын бірінші айда сабақ бар. Егер адам курсқа дейін күшті болады да, курсқа қатысқан кезде мотивациясы өшіп қалса, себептерінің бірі сол болуы мүмкін. Вот. Рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет. Жақсы, іске сәт. Күтеміз курста. Жақсы. Бір жыл алдын жеке талқыда болған екен бұл кісі. Сол кезде анасы мен қарым қатынас болған екен. Конфликт. Бірақ түбегейлі әлі де өзгермеген болып тұр ғой бұл кісі. Түбегейлі өзгермеген болып тұр. Неге? Өйткені ауру ол индикатор. Индикатор. Егер адам іштей өзгерсе, ауру кетеді. Өйткені ауру ол белгі беріп жатыр. Сен бір жерде бір нәрсені теріс жасап жатсың деген дейді. Енді жаңа байқадық. Қай жерде теріс жасап жатыр? Ол өзінің анасына баласы болмай жатыр. Баласы болмай жатыр. Анасына не бастық болып кетеді, не тергеуші болып кетеді, не прокурор болып кетеді, не мұғалім болып кетеді. Жоқ. Біздің құқымыз жоқ. Әкемізге, анамызға біз мұғалім де боламаймыз, сот та боламаймыз, прокурор да боламаймыз. Біз тек қана бала боламыз, қызметшіміз. Біз қызметшіміз. Бұл точка. Арғай шәнсіз жоқ. Ер азамат рухани құндылықтарды патшасы, әйел адам материалдық әлемнің патшасы деген 4 ай курста өттік дейді. Аха. Күйеуге деген ренішті қалай босатуға болады? Ренішті босату техникасы бар, сол арқылы босатуға болады. Рак ауруына жазылуға бола ма сабақ арқылы? Емді беретін мен емес. Біз себепкер бола аламыз. Рак ауруыңыздың түпкі себебін анықтауға көмек саламыз. Ары қарай соны жоюға көмек саламыз. Ары қарай емді беретін Алла. Емді беретін Алла. Яғни Алла Тағала осы ауру арқылы сізге не үйретіп жатыр? Соны сізге анықтауға көмек саламыз. Барлық адам өзімен күресу керек, біреумен емес дейді. Енді осы жерде кішкене корректировка керек. Өзімен де өзгемен де күресудің қажеті жоқ. Өзіңмен күресетін болсаң, өзіңмен жау боласың. Өзгемен көрсетін болсақ, өзгемен жау боламыз. Қазір мен мынау заряд телефонның зарядкасы азайып жатыр екен, қосайын зарядканы. Сол себепті өзімен де өзгемен де күреспейміз. Өзімізді тәрбиелейміз, түзелейміз. Күйеуім маған ренжіп жүрсе не істесем болады? Еш нәрсе жасай алмайсыз. Оған сіз жауап бермейсіз. Оның ренішіне, оның сезіміне сіз жауапты емессіз. Алло, саламатсыз ба? Дауысыңыз жай шығып жатыр, қаттырақ айтасыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Келіңіз, келіңіз. Атыңыз кім, қай жақтан боласыз? Атым Индира, Ақтөбе қаласынан болам. Қай қала? Ақтөбе. Ақтөбе. Алдында хабарласқан жоқсыз ба? Жоқ.
Кандай сурак? Мен інім мен қарым қатынас туралы сұрайын жайдым. Сұраңыз. Жалпы екеуміз бұрыннан кішкентайымнан андай ол енді үйде болған соң ит пен мышық қыза жүретінбіз. Иә. Одан кейін есейген мен оны қабылдап жақсы көріп сөйтіп бастадым да. Жалғыз бауырым. Сонымен? Осы жақында ода бір проблема болды, ол маған өзінің ішіндегісін айтты. Иә. Енді мен анандай адаммын да, паникершы. Енді мен ол үшін қатты қорқамын. Бәрін аллаға табыстап ұмытайын десем олай да істей алмаймын. Енді оған көмектесейін десем олай да істей алмаймын. Не істерін білмей оған претензия болып басында оны аядым. Жас нешеде? Кінәлап түсімнен ұрысып сөйтіп жүрдім. Жас нешеде? Жасы кіші 19-да. Енді сұрағыңыз қандай? Осындай кезде не істеуге болады? Оның территориясына кірмей бір түсіндірейін десем олай да андай кезде олай болмайды екен да, білмеймін. Ол сізден сен деп кете береді. Ол сізден көмек сұрады ма? Жоқ. Көмек сұраған жоқ. Бірақ не істеймін дегендей болды. И не деп жауап бердіңіз? Ол мәселені сіз білесіз ба, шеше аласыз ба? Жоқ, басыңыздан өткен ба? Үйдегілерге айт. А? Мен оған айттым, үйдегілерге айт, ештеңе жасырма деген ұқсап, солай ғана айттым да. Меніңше, мен үшін айтайын, бірақ ол ештеңе шеше алмайтын сияқты болып тұр да, менің көзімше. Оған сеніңкіремей тұрмын кішкене. Не болды? Қандай мәселе болды? Қарызға кірген, ол өсіп, енді ол өзі жұмысы жоқ, үйімді ашып төлей алмай отыр. Қарызға банктен алды ма или адамнан алды ма? Банктен алған ғой, бірақ басқа біреуден. Қарыз алатын кезде сізбен ақылдасты ма? Жоқ, сол ешкім білмейді ғой, өзі барып алған ба. Болды ғой онда. Сізбен ақылдаспаған болса. Маған сол ауыр да просто. Не істейді? Өзі біледі ғой. Дәрі қалай ол шеше алмайды ғой. Өзі біледі ғой. Мен сонда көмектесе алмаймын ба? Сіз оның алдында кімсіз? Құдайсыз ба? Алло? Апасымын. Әпкесіз? Иә. Әпшесі боласыз. Дұрыс па? Иә. Әпкесі ретінде не істей аласыз? Поддержка бере аламын ба? Қалай? Білмеймін, қорықпай деп, бірақ мен өзім қорықпай деп айта алмаймын, өзім қорқып тұрмын. Қалай поддержка бере аласыз? Мен саған сенемін. Мен саған сенемін. Сенің қолыңнан келеді. Все? Сол сөздер жеткілікті. Мен наоборот басында бірінші күні иә солай айтқам. Бұл? Бірақ екінші күні уже неше түрлі ойлар келеді де, и екінші күні айқайлап тастағанмын, не істеп жүрсің, бұл шеш деп. Онда ол кезде сіз кім болдыңыз сол кезде? Бастық болып тұрмын ба? Бастық болып кеттіңіз, иә? Еще тергеп те үлгердім, сот болып. Вот, қарым қатынас бұзылды. Негізі мен
bir байқайтын, бұрын установкалармен жұмыс істегенде, оның неудачаларынан өзімді кінәлайды екенмін да. Не қатысы бар оның? Әрекеті. Кезімізде екеуміз ойнаймыз да, мен бір сәт бүлдіремін ба, оған жаны салады екенмін да. Сосын ол айқайдың бәрін солай істейтін, мен тіпті ұшқан кетіп қаламын. Сонан ол айқай істейді, ол таяқ жейді, жек ойлайды, может оны сөйтіп психика, сөйтіп кішкене детская травма пайда болды ма онда деп білмеймін. Оған сіз жауап бермейсіз ғой. Сіз тек өзіңізге жауап бересіз. Проблема ода емес, көбірек өзіңізде болып тұр ғой. Мұ сіздің жағдайыңызда. Сонда мен не істеуім керек болып тұр? Не істеуіңіз керек? Алдымен артық жауапкершілікті алуды қою керек. Түсінбедім. Артық жауапкершілікті алуды қою керек. Спасатель болып кетемін ба? Иә. Иә. Олай болса оның артында бір жасырын пайда жатыр. Пока, пока ініңіз шығып тұр. Бұл проблема шешілгеннен кейін подсознательно тағы да сондай адамды іздеу керек болады. Тағы да спасатель болу үшін. Сөйтіп болашақта даже сондай эффект тартуыңыз мүмкін өміріңізге. Қарызға кіретін, или ішетін, или басқа проблемалар тудыратын, чтобы соны постоянно құтқару үшін. Өйткені, көрдіңіз ба, кішкентай кезде сіз өзіңіздің жауапкершілігіңізді ініңізге артып тастадыңыз ғой. Кінәлі сезінді. И сәйкесінше, мен емес, мен жақсымын, мына күйеуім жаман, мына інім жаман, мына пәленше жаман деп айту үшін сол сценарий қайтадан жүзеге аса беруі мүмкін. Срочно, менің ойымша, срочно бұл сценарийді өзгерту керек. Ол жақсы емес, жаман емес, просто ол сондай сценарий. Сол арқылы мүмкін сіз самооценкаңызды көтересіз. Уақытша. Сол арқылы мүмкін сіз өзіңізді керек ретінде санайсыз. Сол арқылы сіз өзіңіздің өміріңізге мән кіргізесіз. Мүмкін. Бірақ бұл жерде проблема арқылы бақытты бола алмайды ғой адам. Постоянно проблеманы шешіп жүру деген нәрсе ол өмірдің мәні емес қой. Мүмкін. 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 Вот. Не істейміз енді? Мысалға маған бір адам келіп айтса, ескерттім ба? Иә, қаттырақ сөйлесеңіз. Маған келіп біреу айтса, мен осы проблеманы шешемін, олай уайымдама болды десе, мен ол кісіге өлерде сенемін да, болды, мен өзімнен жауапкершілікті алып тастай саламын. Енді ойлаймын да, кеше проблемамен неге Аллаға мен неге сөйтіп тапсырмай тұрмын, или мен ініме сенбей тұрмын ба, білмеймін. Жоқ, сіз өзіңізге сенбей тұрсыз. Өзіме сенбей тұрмын. Өзіне сене алмаған адам ол өзгеге сене алмайды. Ол Құдайға да сене алмайды. Вот. Вся проблема в башне дейді ғой. Сол себепті өзіңізді, ішкі жан дүниеңізді емдеуге тырысыңыз. Жан дүниеңізді емдегеннен кейін ғана, ішкі жан дүниеңізде тыныштық орнағаннан кейін ғана сыртқы әлем түзеле бастайды. Сыртқы әлем ол сіздің ішкі жан дүниеңіздің айнасы. Яғни Алла Тағала ініңіз арқылы сізге бір сабақ үйретіп жатыр. Бір нәрсені айтып жатыр. Түсіндіңіз ба? И сол сабақты анықтап қабылдасаңыз, ішкі жан дүниеңізде өзгеріс болады, сәйкесінше сыртқы әлемде де өзгеріс бола бастайды. Түсіндіре алдың ба? Молодец. Супер. Курсқа қатысуға ниет бар ма?
Yani жабылып койгом, WhatsApp-ка 4 күн жеңилдикке тегин дегенге жабылып койдум я. Жакшы. Бирса, анау жерде сонияккар. Жакшы, жакшы. Окей. Көп жайда болсо курста чечет мындай проблемаларды. Бул бирөө эмес го, анын үстүнө бир нечеи болуу мүмкүн. Бир нечеин аныктап чечкенден кийин мына проблема уже проблема болмайт сиз үчүн. Асылы сценарийди калай өзгөртөт? Аны курста үйрөтөм. Э. Курста үйрөнөбүз. Биринчи ишке түйсүк менен саналы байланыс орнатып, сол түйсүк аркылуу жазабыз го сценарийди. Солго жазатын программаларды. Ал программаларды өзгөртүү үчүн алдымен түйсүгүбүз менен байланыс орнотабыз. Кудай кааласа. Ол шунда түйсүккө байланыш деген өзүнүн мнением сурак койгондо ал баштапкы 3 секундда жооп берген ответи сол дурус болуп турат. Иә, сол түйсүктөн келет сол жооптор. Жүрөктөн келген жооптор. Интуициядан келген. Осы мен бітті. Тә, қарыз ақшасын шешу керек қой дейді, да? Қандай қарыз ақшасы, кімнің қарыз ақшасы? Бұл кісіде ешқандай қарыз ақша жоқ қой. Аха. Тастикозум психосоматикасы. Айттым ғой? Ол YouTube'da var. YouTube'a tersiniz çıkart. Artroz тоже YouTube'da var. Enemnin toyun jasağa aqsha bergem. Özime aqsha kerek qaytıp sorap alsam bola ma? Qazir özime aqsha kerek bolup tur. Konechno. Siz toyun jasağa aqshanı qarzğa berdiniz ba? Alde sıylıq retinde berdiniz ba? Sosun sonu basında aittiniz ba? Мен саған қарызға бере тұрайын, тойын жасап ал, сосын қайтарасын деп айттыңыз ба? Сосын уақытын айттыңыз ба? Қай уақытта қайтаратын? Келістіңіздер ма? Так, Ғазиза, шамалы миға қолымды сұрақпен шыққан дұрыс сияқты, мынандай көпшілік көретін эфирге. Ғазиза ханым, сіз қазір кім болып тұрсыз? Қандай позициядасыз? Ұлдарым үйленбей жүр, не істеуге болады? Ал үйленді дейік, содан кейін не болады? Не болады үйленгеннен кейін? Гарантия бар ма олардың бақытты болатынына? Сол келінмен бақытты болатынына? Олардың өміріне сіздің араласпайтыныңызға гарантия бар ма? Егер ұлдарыңыз үйленбей жатса, онда Алла Тағала, значит, олардың әке болуға, отағасы болуға дайын емес шығар. Дайын болмағаннан кейін үйлендірмей жатқан шығар. Үйленіп алып ажырасып кеткен сол керек па сізге? Қазір үштен біреуі ажырасып жатыр. Алғашқы ондықтың ішіне кіреміз ажырасудан. Даже алғашқы бестікке кіретін жарымыз, қателеспесем. Үшінші орындамыз ғой біз ажырасудан. Алдында бір статистика көрген кезде сондай болды. Үйлендіру мақсат емес. Бақытты отбасы болу мақсат. Бақытты ер, бақытты әйел болу мақсат. Ал үйлену тұрмысқа шығу ол соған жетісетін құрал ғана. Ал егер біз соңғы мақсат ретінде үйлену тұрмыс құру деп қойсақ, сонымен ақ бітіп қалады мақсатымыз. Одан кейін ажырасу керек болады. Егер дамымаса олар. Күйеуім көп жуынға ұнатпайды. Ну что? Ну что? Босанға жақын 38-ші неделе. Айналамдағылар сұрай береді неліктен дейді. Мен қайдан білейін неліктен сұрай бердің? Қызығатын шығар енді. Қызығатын шығар.
Ой, қатырастар ғой сіздер. Сіздер кейбір сұрақтардан да тым щепетильный сұрақтар да. Мен ішім ауырып жатыр. Нағып ішім ауырып жатыр. Деген секілді. Қазір сегім келіп тұр, нағып сегім келіп жатыр. Да? Қызық. Сіңлімнің күйеуі тиіспекші болды дейді. Сіңліме. Айттым сол күннен бері сіңлім мен арамыз суып кетті. Не істем болады айтыңызшы өтініш дейді. Сіңлімнің күйеуі тиіспекші болды сіңліме. А, сіңлім күйеуі тиіспекші болды. Сізге тиіспекші болды. Күйеу балаңыз. Күйеу балаңыз сізге қырындады. Қырындады ма? Или кәдімгі төсекке шақырды ма? Тиіспекші болды деген артында қандай не жатыр? Сондай мәселе жатыр. Сондықтан аналарға айтсаңыз. Тиіспекші дегеннің артында қандай мағына жатыр? Звондасаңызшы, талқылап көрейік. Уақыт бар екен. Жай қырындады ма? Қырындаса жер сетпейді ол. Ал егер жүр кеттік төсекке жүр десе, онда талқылауға болады. Алло? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Атыңыз кім? Қай қадан боласыз? Есімім Балжан, Шымкент қаласынан. Қош келдіңіз, Балжан ханым. Рахмет. Ораза, Рамазан айы құтты болсын. Әмин, әмин, сізге де құтты болсын. Просто звондай саған едім, сенбі түспейін бе деп. Онда өшіре салайын да. Мен сіздің ешқандай тап. Сұрағыңыз жоқ па? Сұрағыңыз жоқ па? Менде мынандай күйеуім көбінесе жауапкершілік алмайсың, жауапсызсың деп көп соны претензия айтады. Сіз өзіңіз бір жауапкершілік алу деген қалай екен, мен түсіну керек, түсіне алмай жатырмын. Вроде үш балам бар, тұрмысқа құрғанымызға уже 10 жыл болды. Алло, дауысыңыз естілмей қалды. Естілмей қалды ма? Енді естілді. Сұрағым естілді ма, естілмей қалды? Сұрағыңыз естілді, бірақ сіз сұрадыңыз ба? Именно қандай жауапкершілікті ала алмай жатқаныңыз? Күйеуім жаңа айтады, сен жауапкершілігің жоқ, көмек бір жағында жүріп көмегің тимейді деген сияқты. Қайда, қандай көмек? Қай жаққа? Кімге? Өзім түсінбеймін. Сұрасаңызшы енді. Сұрап көрсеңізші. Ашуланбай. Бүйтіп айтады да. Не дейді? Мысалға жаңағы продуктыны бәрін почти өз әкеледі. Мен қазір балам кішкентай болсын, баламен отырамын. Почти шақ шықпаймын. Сөйтсем хотя бы сондай жағын алмайсың, балдарды сабаққа тасу менің мойнымда, бәрі менің мойнымда дей береді да. Ал бұрын кімнің мойнында болды? Бұрыннан бері күйеуім мойнында болды. Онда бұл жерде мәселе неде білесіз ба? Ол сізден... Мен уже шаршадым дейді. Мен тасығым келмейді, анау келмейді деген жақсы. Өйткені, еркектің психологиясы мынандай. Егер жасаватқан ісіне кері байланыс болмаса, ол ойлайды, мен не үшін жасап жүрмін дейді. Сондықтан оның айтқысы келгені мынандай. Менің жасап жатқан істерімді бір мақтап қойсайшы анда санда деп. Сіз мақтайсыз ба, мақтамайсыз ба? Мақтаймын енді, бірақ тақтайын, ой, сен келемесің күшітін дей бермейм енді. Жылына бір рет, жаңа жылда бір мақтайсыз ба? 8 мартта бір мақтайсыз ба? Ай-ай, 8 марттың алдында еще көрдіңіз ба, қандай ниетпен, е? Енді сол, бір рет мақтағаныңыз бүкіл жылға жетеді ма? Бір жылға жетеді деп ойлайсыз ба, келесі 8 мартта? Жетпейді, конечно, жетпейді, е. Жетпейді. Как будто бір рет тамақ жейтін адам сұрайтыңыз ғой. Алматыға мен енді сондай ситуацияда өзімді қалай ұстауым керек, мен
қандай жаңағы енді мақтау сол моментте мақтаймын ол мысалы сонда жаңағы сен итпейсің бүйтпейсің деп маған претензия қойып жатқанда Это уже знак. Это уже знак. Кері байланыс жоқ деген сөз. Сол себепті әр дайым күнде кешке таңертең тұрғанда, кешке жетер алдында міндетті түрде осы екі уақытта айтылу керек. Таңертең тұрған кезде таңертең тұрған кезде просто ризашылық білдіру керек оның жасаған істеріне. Рахмет жаным. Осы балаларды күнде апарасың, алып келесің. Сен сіз сен емес, сіз сен деп кеткен болды. Иә, сен десек, онда оның дәрежесін түсіреміз. Сіз десек, дәрежесін көтереміз. Сіздің арқаңызда міне мен қазір рахаттанып отырмын. Все, жетеді сол. Сосын, жатар алдында, мен сізге өте ризамын. Білесіз бе не үшін? А, не үшін? Сіз де күйеуімнің болғанына. Все, осыны жеткілікті. И күніне бір-екі сөздерді қоса бересіз болды. Осыны бір ай практик жасап көріңіз. И сізде де күшті өзгеріс болады. Иншалла. И күйеуіңізде де күшті өзгерістер бола бастайды. Рахмет, үлкен. Мен саған мен сізге сенемін. Сіздің қолыңыздан барлық нәрсе келеді. Иә, мен қазір сіз айтқанда есіме түсті. Күйеуім осы енді үйленген жылдары бірінші 5 жылдығымызда енді кішкене ұрыс-керіс болды. Бірақ сонда да андай сен істейсің, сен күштісің, сен кереметсің деп көп андай айта беретін бетіне ше. Сонда ана жұмысы да алға күшті, прям жақсы жүретін. Қазір соңғы кезде менен признание болмай жатқаннан кейін былай айтқанда қазір ой кризис бір нәрсе деп сондай болып отыр да уже ше. Оның бәрі далбаса ғой. Ризықты беретін Алла ғой. Сіз қазір айтқаннан кейін мен минималды келіп отырдыңыз ба? Молодец. Рахмет, молодец. Бір ай практика жасаймыз, кейін бөлісіңіз. Иншалла. Дайректке жазыңыз немесе. Иә, мен негізі бүкіл қатынас туралы негізі көріп, прямой эфирларыңызды одан жаңағы звоноктармен сөйлескенде де өзіме қатысты болса жаңағы сол жерден өзіме сабақ инсайт алып жатырмын. Рахмет үлкен, алла разы болсын. Әмин, әмин. Ешқандай сабағыңызға қатысқан емеспін құдай қаласа. Ойла, неғып қатыспайсыз? Білмеймін, сондай бір шыны керек ақшаға келген кезде бір ішім тарланып қалады. Ақша бір көп сөйлеп жатқан сияқты, бірақ мен сіздің ютуб каналыңыздың өзіңіз көп нәрсе айтасыз, мен тапсырамын, өте ұнайды. Беймарал қатыса берсеңізші, 4 күн тегін ғой. Сол иә, мен өзі жатып қойдым, сол 4 күн тегін, сол ары қарай жаңағы бір миымда жаңағы айтсыңыз ғой, қарсылық бар ма, ой мен бәрін білемін, неғыламын деген сияқты бір ой болады менде кейде ше. Ол маған не үйретеді ол жерде, қойшы екі ай ма үш ай не істейін деген қарсылықтар миымда толып жатыр қазір. Иә, солай ойлайды көп адамдар. Бірақ төрт ай қалай өтіп кеткен. Негізі тегіннің былайшыны сіз айтсаңыз ғой, құны болмайды деп тегін нәрсені енді барынша алуға тырысамын. Бәрі бірақ анандай серьезно қарамайды. Ақша төлесе кішкене жауапкершілікпен, біз әбден ана советский союз дегенге үйреніп қалғанбыз ғой. Біреу сөзімізде жаңағы не тұрмаса білмеймін, мен өзім сондаймын, барлығын жауап бермей ақ қой. Иә. Сондықтан мен құдай қаласа ниеттемін, иншалла алла қаласа. Мен сізге сенемін, қолыңыздан келеді. Жақсы, рахмет. Шымкент дедіңіз иә? Жақсы, иә, рахмет. Шымкентке дұғай сәлем. Иә, рахмет. Жақсы, осы жақында ғана Шымкентке барып қайтқанбыз. Рахат қой Шымкент деген. Шымкентке барған адам арманда, бармаған адамды арманда деп қойшы.
деп қоят кет. Айтпашы жаңа сыйлығымды айтайыншы сіздерге, қандай сыйлық? 99-шы топқа тегінде ақылда тіркелген адамдарға, иә? Осы 4-ші сәуірде басталатын 99-шы топқа тегінде ақылы тіркелген адамдарға иншалла бүгін кешке немесе ертең таңертең, бүгін кешке немесе ертең таңертең 10,000 теңге тұратын осы Шымкентте өткізілген семинарды видео сабағы сақталған. Сол видео сабақты тегін береміз. Тегін береміз. Сол себепті бүгін үлгеріңіздер ақылда тегінде тіркелуге 99-шы топқа. Алғашқы 4 күн тегін деп беріп отырмыз Рамазан айының құрметіне деп. То есть бұл енді ниет мынандай ғой, сол 4 күндік бұл садақа ретінде. Алланың алдында садақа ретінде кетсе екен бір ниетіміз. Яғни білім ретінде де садақа беруге болады. Мысалы, қазір осы тікелей эфирдің өзі де өзінше бір садақа. Жаңа айтып қалды, тікелей эфирде онсыз да көріп отырмын ғой деп ше, ол сабақта не үйренемін дегендей. Бұл жерде біз теория айтамыз. 80% теория. А ол жақта 80% практика айтамыз. Практика жасаймыз. Адамды өзгеріске алып баратын нәрсе ол практика. Практика. Сосын айттым ғой, адам өзгеру үшін үш маңызды элемент керек. Ол білім. Оны қазір алғансыздар. Екінші практика. Практика. Практика ол курста болады. Үшінші ұстаз. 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 Осы үшеуі біріккенде ғана өзгеріс болады. Үшеуі бірікпесе өзгеріс болмайды. Қиын болады. Ұзақ болады. Ұстаз өзі ұстау. Ұста. Ұста. Ұстаз, ұста деген сөз тұр. Ұстау, ұста. Яғни Алланың беріп атқан білімін ұстау алуға. Мына балықты ұстау аласыз ғой неден? Судан. Қармақпен. Иә? Қорытып жейсіз, пісіріп жейсіз. Сол секілді Алланың беріп атқан білімін ұстауға көмектеседі ұстаз. Ол көбелек секілді шүреді, соны ұстап алуға көмектеседі. Вот. Өздеріңізден аша аямаңыздар дейді. Әсіресе білім. Күйеу балам тиіспекші болғанда ұнайсың деп төсекке шақырды. Соны арадан кішкене уақыт өткен соң сіңліме айттым дейді. Біріншіден сіңліңіз шешпейді ғой. Күйеу балаңыздың көңілін, сезімін. Бұл жерде күйеу балаңыздың өзінің жеке сезімі ғой, ниеті. Бұл жерде ол өзінің ниетін білдірді. Енді сіз ары қарай өзіңіздің ниетіңізді білдірдіңіз ба? Не? Все болды. Мысалы. Солай. Сіз өзіңіздің позицияңызды айқын білдірсеңіз, сол жеткілікті болады. Ал егер сізді зорласа, қинаса, онда шағымдану керек. Полицияға, немесе жаңа күш жететін адамға деген секілді болды. Содан кейін ол сізді жаңағыдай тағы да 2-3 рет шақырған жоқ қой, дұрыс па? Сонымен қойды, тоқтады. Үлкен ол түсінді, білді. Мен 2-ші дистанцияда жүрмін, өмірлеріңіз до и после болады дейді. Рахмет, рахмет. Қателеспесем, Айгерім ханым, я? Ертең мүлдем ұйқыдан тұру мен үшін қиын, ол неден дейді. Ұйықтай беріңіз, ұйқыңыз келсе. Все.
Bir daha Mısır'da kalabalık bir balat kursa gidi. Maledeş, maledeş. Maledeş. Rahmet. Bölüşkeniniz ge. Premoyuğa kosunuz beni dedi. Premoyuğa kosalmayım. Paka bugün. Aha. Ayt başlı canağı nene aytayın degenim o. Buna bir süretti kursayın sizlerge. Ona bizim jumus orunda kireberişlerde osunday müsün var. Bu müsünün içinde nur janıp tur, nur. Nur janıp tur. Bu neni bildiredi? Sizin sırtkı özgersiniz, sırtkı aleminizin özgersiniz, ol işki jan dünyeden basılat. Adamın ruhani dünyası, jan dünyası özgermeyince, sonu özgertmeyince, onun hala sırtkı jağdayı özgermeydi. Өйткені Алла Тағала Құранда айтып болған. Рағыт сүресі бар, сонда айтады. Қайсы бір адам, адамдар, немесе қауым өзін-өзін өзгертпейінше, Алла олардың жағдайын өзгертпейді. Өзін-өзін өзгертпейінше деген сөз өзінің жан дүниесін, өзінің мінез-құлқын, өзінің психологиясын, өзінің программаларын, сценарийлерін түйсігіндегі не бір түрлі блоктарын шешпейінше, Алла Тағала оның сыртқы жағдайын өзгертпейді. Түсіндіре алдым ба? Егер қысқаша айтқанда мен 100 мың доллар айлыққа өзімді дайындамасам, Құдай маған 100 мың долларды бермейді. Неге? Өйткені мен оны көтере алмаймын. Көтере алмаймын. Бұзылып кетуі мүмкін. Вот. Сондықтан мен ең бірінші психикамды дайындаймын. Can dünyamda dayındayımın, aşağımın, bloklar çeşeyimin. Sondan kiyim barıp, Kuday jaymen jaymen 50 mın, 90 mın, 100 mın, soy bire biret. Milyon arğıray. Student balam üyden ketip kaldı, basa kalağa. Akşa tabağımız deyip. Bıltar da solay bolğan, bırak tapkan aşasının kayda jumsaytın bilmeyimin. Kersince karzı batıp kelgen dedi. Ну и что? Öz şişedi, öz biledi. Қайта солай-солай қателік жасап пісет үйде отырғаннан көрі солай кеткені дұрыс деп ойлаймын жеке өз басым, тем более ер адам. Жолдасым жұмыста жоқ кредит, қарызға кіріп кетіп неге осындай жағдай болып жатыр? Құдай біледі жаныма, оны сіз шешпейсіз ғой. Қарызға кіреді ма, кірмейді ма, тұрады ма, жатады ма, жаныма құрметті әйелдер, қарындастар, әпкелер, қойсаңыздаршы еркектерді бағындыруды. Еркектерді бағуды, еркектерді бақылауды, еркектерді бұйыруды, еркектерді соттауды. Онсыз да еркектің саны азайып атыр, одан сайын азайтын зачем? То есть еркектің саны азайып атыр дегенім, сырты еркек, іші еркектер азайып атыр дегенім. Өйткені еркекті ең бірінші ананың құрсағында тәрбиеленет, туғаннан кейін бала бақшада тәрбиеленет, одан кейін мектепте тәрбиеленет, и барлық жерде 80-90% әйелдер. То есть еркекті еркек қылатын, или ез қылатын, именно сол тәрбие барысында ащы болуы мүмкін, бірақ әйелдердің үлесі бар осы жерде. Әйелдердің үлесі бар. Егер жай ғана қарапайым сіз деп сөйлей алмасаңыз, ну все уже. Ну все. Сондықтан ұлыңызға да, қызыңызға да, күйеуіңізге де просто бір ай сіз деп сөйлеп көріңізші, просто қалай көресіз, қалай олар өзгеретін, реально өзгереді жақсы жаққа. Так, уақытымыз жақында қапты.
жаңағы нені білдірейін, көрсетейін. А, міне мына жерде бір отзыв бар. Бізде сол отзывты тыңдатайын. Марафонға қатысқан қатысушының отзывы. Саламатсыздар ма, қымбатты менің курстас достарым. Алтындай менің жетекші кураторым Майжан ханым, Камшат ханым, жетекшілеріміз Динара ханым, барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі күннің рызық несібесі молынан болсын. Келіп жеткен Рамазан айы барлықтарыңызға құтты мүбәрек болсын. Осы айда тілеген әрбіріңіздің тілек армандарыңыз орындала берсін. Дендеріңіз сау болсын. Не тілесеңіз Алла алдыңыздан беріп, жарылқаушы өзі бола берсін. Міне ә дегенде 30 күнде де аяқтап қалған екенбіз. Осы 30 күндегі менің ең басты екі жетістігімді айта кетейін. Енді қалғандарым айта шеде, оның қасында денімнің саулығы. Менің денсаулығым көп мазалап жүрген болатын, осы жердегі себептерді тауып біраз нәтижелерге жеттім, Аллаға шүкір. Кейін үш ұлдың тәрбиесіндегі біраз қиындығым бар деп айтқан болатынмын. Осы ұлдардың арасындағы жағдайдың барлығын шешіп алдым. Барлығы өзіме тіреліп тұрған мәселе екенін түсініп, жетістігін көріп, жемісін көріп, қуанып, ұшып-ұшып жүрген жағдайым бар. Бүгінгі күннің тапсырмасы ретінде осы видеоны түсіріп отырмын. Қазір жұмыс барысында бір жерге кетіп бара жатыр едім. Кеште қолым тимей қалуы мүмкін. Барлықтарыңызға табыс тілеймін. Саламатсыздар ма, қымбатты менің курстас достарым. Алтындай менің жетекші кураторым Майжан ханым, Камшат ханым, жетекшілік. Қайырлы күн, құрметті достар, мен сіздерменен өзім өтіп жатқан Алмас Ақын мырзаның өз өмірінің қожасы атты марафонымен ой бөліскім келеді. Бұл марафонға қатысқаныма өте қуаныштымын. Жақсы жетістік бар жерде жақсы ұстаз бар дейді ғой, сондай ұстаз тапқаныма қуаныштымын. Бұл марафонда менің ойыма түйгенім, ұққаным, егер өз өміріңді өзің қолға алмасаң, өз тағдырыңды өзің қолға алмасаң, сенің тағдырыңды басқа біреу басқарады дейді ғой. Сөйтіп біз өзіміздің өмірімізді, өз тағдырымызды біреуге басқартып қоймай, көрінгенге басқартып қоймай, өз қолымызға алу керектігін түсіндім. Және тағы бір ұнағаны маған, көзбен көрсең ұмытасың дейді, құлақпен естісең есіңе сақтайсың дейді, жасасаң түсінесің дейді. Бұндай сол маған ұнағаны Алмас Ақын өзіңе жасатып қояды. Күнделікті практика, практика, практика. Өзің жасап жатасың, өзің түсініп жатасың, қателігіңді түсініп жатасың. Қандай нәрсені дұрыс істемей осы уақытқа дейін, әттеген ай дұрыс жасамаппын ғой дейтіндей ой келеді адамға. Өте тамаша, керемет, маған қатты ұнайтыны сол. Және көп адамдар проблемаларды көтермей, қасындағы адамдарды кінәлап, бір коробканың ішінде ермысана ұшыңыз. Әлкім, құрметті достар, мен сіздерменен өзім өтіп жатқан Алмас Ақын мырзаның өз өмірінің қожасы атты марафонымен ой бөліскім келеді. Бұл марафонға қатысқаныма өте қуаныштымын. Жақсы жетістік бар жерде жақсы. Қайырлы кеш, өз өмірінің қожайындары. 96-шы топ, бірінші дистанция, Альфия ханым қатысушысы мен боламын. Мен бұл марафонға келген себебім денсаулығыма байланысты. Денсаулығыма байланысты трансформация жасап, ішкі блоктарымен жұмыс жасап, керемет нәтижеде болдым. Әрбір қиыншылықтың артында жеңілдік сүйінші бар деп осы марафонға қатысып, өзімнің бас ауруымнан айырылғанымды, позитивная болып жүргенімді айталамын. Маған бұл сүйінші болды, жеңілдік болды. Келесі үшінші, төртінші дистанцияға қатысып, 180 градусқа өзгертуге өзіме ниет қойдым. Алмас ұстазға, Айнұр ханымға, Камшат ханымға, Динара ханымға алғысым шексіз, ризамын сіздерге. 96-шы топтың қатысушылары бәріне алғысым шексіз. Осы
топқа келгелі менде керемет әсер, керемет позитивная болып жүру, мына денсаулығымды ретке келтіру осы марафонның арқасы деп білемін. Бәрекелді, тамаша, тамаша. Бұл қандай марафон? Бұл өзіме өзім психологпын деген 20 күндік онлайн курс. Старт 4-ші сәуірде 04.04.22 жылы бастаймыз. Ертең емес, әр күн иншалла. Қасиетті Рамазан айында бастауға ниет қылып отырмыз. 99-шы томымыз басталады. Бұның құны 300 мың теңге, бірақ скидкамен 140 мың теңге 4 айға. 8-ге дейін төлеуге болады. Неге 8-ге дейін? Себебі алғашқы 4 күн тегін. Рамазан айының құрметіне деп, Алла үшін 4 күнді тегін қылдық. 4 күнді тегін қылдық. Не үшін? Көрсін, білсін. Несін? Дәмін сезініп көрсін. Қалай болады, қалай жүреді курс. Алғашқы 4 күндікте біраз дүниелерді түйіндеуге болады. Біраз дүниелерді үйренуге болады, оқып алуға болады. Егер алғашқы 4 күннің ішінде сіз осындай білім алсаңыз, осындай практика жасайтын болсаңыз, онда қалған 1 айда, қалған 3 айда, қандай өзгерістердің болатын өзіңіз ақ саналы түрде түсінесіз деп ойлаймын. Курсқа тіркелу тегін 4 күн, алғашқы 4 күн тегін. Нөмірді көрсетіп қойдым, осы WhatsApp нөмірге жазсаңыздар, сіздерге шартын айтады, тіркелу шартын айтады. Сол шарт бойынша тіркеліп, қазір бізде қаншадан болды? 129 169, 170, плюс минус 170 адамдай тіркеліп қойды, қателеспесем. 170-180 адамдай тіркеліп қойды. Тіркеу ертең кешке дейін жалғасады. Ертең 3-ші сәуір кешке дейін жалғасады. Сонан кейін тіркеу тоқталады. Одан бүгін кешке дейін, ертең кешке дейін тіркеліп отырсаңыздар болады. Сөйтіп біз, жаңа айттым, осы 99-шы тегін ақылы тіркелген кісілерге қатынастағы кризис деп аталатын семинардың видеосын сыйлыққа береміз. Сонымен бірге ары қарай 99-шы топты жалғастыратын, 4 күннен кейін ақылы жалғастыратын кісілерге тағы да сыйлығым бар. Ол сыйлықтың құны 100 мың теңге тұрады. Ол рухани дәріс. Яғни бір ай рухани дәріске тегін қатысаласыздар онлайн. Бір ай рухани дәріске тегін қатысаласыздар онлайн. Осы 99-шы топқа ақылы тіркелген кісілер бар, соларға айтып отырмын. Міне осында екі жаңалығым бар, екі сыйлығым бар. Келістік па? Қақсап арада психосоматикасы қандай? Әртүрлі оның психосоматикасы. Кесілген ауруды трансформациялайтын техникалар бар осы курста. Осы курсқа қатысуға кеңес берем. Сол жерде трансформациялай аласыз. Өте көп адамдар, өте көп марафоншылар өздерінің ауруларын трансформациялап, Алланың қалауымен емделіп жатыр. Алланың қалауымен жаны да тәні де емделіп жатыр. Естеріңізде болсын, тән ауруы ол ең бірінші жан ауруынан басталады. Яғни ең бірінші адам жан емдеу керек. Содан кейін барып тән емделеді. Әйтпесе тек қана тәнді емдей беретін болсақ, ол уақытша. Уақытша болады. Өйткені өзім жеке басынан өтті. Мен гайморитпен ауырғанмын 3 жыл бойы. Оған дейін полип болды. Аллергия болды. Полип, гайморит, одан кейін аллергия. Оказывается, оның түпкі себебі жанымда екен. Сол жанымдағы проблеманы трансформациялағаннан кейін ғана
мынау аурулар кете бастады. Түсіндіре алдым ба? Көріңіз, көріңіздер, көріңіздер, мына дәмін татып көріңіздер. Былтыр 5000-ға жуық, да? Енді биыл тағы да 2-3 мың адамды осы курстан өтсеміз деп отырмыз, Құдай қаласа. Сондай ниетіміз бар. Осы 3 жылда курс барысында, 3 жыл емес, 2 жылда, 2 жылда курс барысында 100-ден астам адам пәтерге ие болды, 100-ден астам адам көлікке ие болды. Өйткені бұл курста түйсікке қалаған пәтерді енгізу программасы бар. Түйсікке қалаған көлікті алу программасын енгізу техникасы бар. Мысалы, сіз мынандай көлікті қалайсыз да, соны түйсікке енгізуге болады программа ретінде. Сәйкесінше ол жаймен жүзеге аса бастайды. Түйсіктегі программалар бұл сіздің бейсаналы дұғаларыңыз ғой, Құдайға жіберіп жатқан. Түсіндіңіз бе? Егер түйсікте еркектің бәрі жаман деген программа тұрса, онда біз Құдайдан тілеп жатырмыз. Е, Алла маған жаман еркекті кездестір. Мен жаман еркекті қалаймын деп ше. Егер түйсігімізде еркектің бәрі күшті, керемет деген программаны орнатсақ, оны біз Аллаға солай тілейміз. Е, Алла маған әлемдегі ең күшті, керемет, сұлу жігітті кездестірші, мен сол жігітті қалаймын деп ше. И сәйкесінше сол жүзеге аса бастайды. Өйткені түйсік біздің психологиямыздың 93-95% құрайды. Ал санамыз қалған 5-7% ғана құрайды. Қайсы күшті? Түйсік па, сана ма? Конечно, түйсік. Бірақ түйсікке сана арқылы жазамыз программаларды. Түсіндіре алдым ба? Төрті туған көрім дейді. Ну, как раз өзіңізге күшті сыйлық жасайсыз. Әйелдерде көкірек ауруының психосоматикасы. Өзіне әйел ретінде қамқорлық көрсетпеу. Айтпақшы осы психосоматикалық сабақтар қосқан болатынмын. Арнайы не бар? Сабақ бар. Сол психосоматикалық проблемаларды шешу сабағы бар осы курста. Жақсы. Осымен бітіреміз сабағымызды. Көп рахмет 3 күн бойы дәріске қатысқандарыңызға. Алдағы уақытта тағы да жаңа тақырыптарды қозғаймыз. Өздеріңіздің ұсыныстарыңызды осы видеоның астына комментарияға жазыңыздар. Осындай тақырыптар, осындай деп 2-3 тақырыптар тастап қойыңыздар. Мен соларды оқып, талдап, сараптап бір ортақ тақырып шығарып көремін. Алдағы уақытта тағы да бір 3 күндік дәрісте сол тақырыпты талдайтын боламыз. Окей? Жақсы. Сау болыңыздар. Мен сіздерге бақыт тілеймін. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.